Қайырлы таң, қазақ елі. Күнтізбеде 15-ші қараша, сәрсенбі. Бүгінгі күнге арналған маңызды оқиғалар тізбегі бұл күн айдарында. жылы қарашаның 15-ші күні халық жазушысы Бейімбет Майлин дүниеге келді. Осыдан 111 жыл бұрын дәл осы күні ақын, жазушы, аудармашы Мәриям Хакимжанова жарық дүние есігін ашты. Бүгін Қазақстан Республикасының ұлттық валюта күні. 1991 жылы 15-ші қарашада Қазақ музыкалық драма театры Ғабит Мүсіреповтің «Ақан сері, ақ тоқты» трагедиясымен ашылды. Бүгін Бразилия Республикасының ресми жарияланған күні. Бүгін еліміздің ұлттық валютасы, төл теңгеміздің туған күні. Теңгенің тарихы Қазақстан Республикасы президентінің 1993 жылғы 12-ші қарашасында қол қойған заңынан бастау алады. Сол жылдың 15-ші қарашасында ел аумағында жаңа сауда-саттық жасау құралы ретінде төл теңге қолданысқа енді. Тарих деген қас қағым, содан бері 24 жыл өтіпті. Тәуелсіздік дегеніміз не? Біріккен ұлттар ұйымының анықтамасы бойынша мемлекет тәуелсіз болу үшін ол елдің шекарасы айқындалуы қажет. Әскері мен ата заңы болуы керек. Әлбетте, бұл аспектілердің барлығы маңызды. Алайда бүгінгідей бәсекелестік артқан заманда экономикасы төмен елдің тәуелсіз болуы екіталай. Қазақстан ширек ғасыр ішінде экономикасын қарқынды дамытқан әрі ТМД елдер арасында нарықтық экономикаға ие ел мәртебесін алған бірден бір мемлекет. Экономиканың негізгі іргетасы саналатын ұлттық валюта тамыз теңгенің айналымға енгеніне бүгін 24 жыл. 1993 жылғы 15-ші қарашада сағат 8-де Ұлттық банк айналысқа алғашқы теңгені енгізді. Кеңестік рубльді Қазақстан теңгесінен айырбастау 20-ші қарашада сағат 8-де аяқталды. Айырбастау 1:500-ге коэффициентімен жүргізілді. Мамандардың айтуынша, алғашында ұлттық банкноттардың дизайнын жасау оңайға соқпаған көрінеді. Әр банкнот үшін ұлттық банк дизайнерлері көп еңбектенеді. Теңгенің туған күні қарсаңында сіз бен біз күнделікті өмірде қолданып жүрген банкноттардың қалай дүниеге келетінін сұрап білдік. Все начинается прежде всего с разработки тематики. Раньше мы принималось. Ең алдымен дизайнерлер банкноттың сұлбасын дайындайды. Дайын болған эскизді басшылық бекітеді. Айта кету керек, дәл осы кезде тек дизайнға ғана емес, техникалық шешімдерге де мән береміз. Валютаның дизайнын жасаудың өзі шығармашылық жұмыс. Кейбір купюраның дизайнын 5 минутта, ал енді бірін 2-3 айда жасап шығуы мүмкін. Которые бы соответствовали с этими образами, наиболее полные их раскрывали. Это длится по-разному. Бұрын белгілі бір банкноттың дизайны 5 жылға жарамды болса, бүгінгі таңда әр 2 жыл сайын өзгеріп отырады. Жалпы банкноттың бетіндегі ою өрнектер кездейсоқ қойыла салмайды. Әрі қағаз ақшадағы бейне ел тарихынан, яғни өткенімен бүгіннен сыр шертеді. Сонымен қоса қазіргі таңда Қазақстан Республикасы ұлттық банкінің мұражайы жұмыс істеп тұр. Мұражай 1997 жылы қарашаның 13-ші жұлдызында ашылған болатын. Мұнда көне дәуірден қалған қола, күміс, алтын тиындарды кездестіруге болады. Жалпы музейде 5000-нан астам құнды жәдігерлер бар. Еліміздегі қаржы жүйесінің дамуын дәлелдейтін құнды құжаттар да осы жерде сақтаулы тұр. Дәл осы музейдің ашылғанына биыл 20 жыл. 1997 жылғы 13-ші қарашада Қазақстан Республикасы президент 15-ші қарашаның ұлттық валюта теңге күні Қазақстан Республикасы қаржы жүйесі қызметкерлерінің кәсіби мерекесі деп жариялау туралы жарыққа қол қойды.
Осы уақыттан бері елімізде 15-ші қараша төл теңгеміздің туған күні ретінде аталып өтіледі. Еліміздің қаржы жүйесі қызметкерлерін кәсіби мерекелерімен құттықтаймыз. Экономикамыз қуатты, теңгеміз тұрақты болсын. Тойгүл Нұржанқызы, Ернұр Айдарбек, Жаңа Күн. Елімізде арт-менеджмент оқытылады ма? Аталмыш сала жайлы ақпарат алу үшін студия мейманымен сұхбаттасайық. Ахат, қайырлы таң. Студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Арт-менеджмент дегенді қалай түсіндіресіз? Арт-менеджментті қысқаша оңай тілмен түсіндіретін болсақ, ол дегеніміз ағылшын тілінен аударғанда, өздеріңіз білетіндей, арт ол өнер, және де менеджер ол басқарушы дегенді білдіреді. Бұл айтқанда түсіндіргенде, арт-менеджер ол өнер жолындағы басқарушы, психолог, экономист, кәсіпкер деп те айтсақ болады. Оны оқыту қай елден бастап алған? Оны оқыту негізі менеджмент мамандығы ол деген осы 20-шы ғасырдың басынан бастап өзіндік бір ғылымға айналған. Сондықтан осы ғылымнан ала отырып өнердің дамыту жолындағы арт-менеджмент мамандығы табылған болатын. Оның ең басты, ең бірінші оқытылған жерлері ол осы батыс мемлекеттер Европадан басталып шыққан. Қателеспесем осы соңғы 10 жылдан бастап, 2006-2007 жылдардан бастап, Қазақстанда осы ұлттық өнерімізді қазіргі мына жаһандану заманында бүкіл әлемде өнер жолында бәсекелестік. Сондықтан да өзіміздің ұлттық өнерімізді әлемдік нарыққа шығару жолында арт-менеджер мамандары оқытылып жатыр. Қай жерде деп айтатын болсақ, ол мысалға мен оқып жатқан 4-ші курс студентімін, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясында, және де Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық академиясында, және де өзіміздің астанамызда Шабыт өнер академиясы және хореографиялық өнер академиясында оқытылады бұл мамандық. Ал бұл мамандықты тәмамдаған студенттер қай жерде жұмысқа орналаса алады? Өзімнің тәжірибемнен айтатын болсам, бұл мамандықты бітірген мамандар кез келген жерде жұмыс істей алады. Өйткені басқару деген менеджмент ол қазір барлық салада бар. Кәсіпкерлікке, бизнесқа барлық жақтан алатын болсақ, өнерде де басқарушылар бар. Сондықтан да әр менеджердің, арт-менеджердің өзіндік бір мақсат қояды, міндет қояды, және де қазіргі өзекті мәселелер дейміз ғой, өзіміздің әлемде жанымызда болып жатқан соның бәрін зерттей отырып, өзінің жүрегіне жақын осы бір өнерді классиканы алатын болсақ та, эстрада, шоу-бизнесті алатын болсақ та, өзімдік өнерді дамытам деген бағытта арт-менеджер жұмыс істей алады. Және де басқарушы болғандықтан біздегі мемлекеттік басқармалар бар, акимат, әкімшілік және де сол сияқты. Сол жердің өзіндік өнер орталарында жұмысқа орналаса алады. Яғни арт-менеджер ол болашақ продюсер. Олай да айтсақ болады. Ал енді арт-менеджер мен арт-директордың айырмашылығы бар ма? Арт-директор дегеніміз, былай айтсақ, ол үлкен кәсіпкер болуы мүмкін. Былай айтқанда, үлкен кәсіпкер, ал арт-менеджер ол соның жан-жақты көмекшісі болуы мүмкін. Арт-директордың бір мақсат қойып, бір жобаның ең соңғы күніне дейін соны бағалап, соны бағыттап, соған қаражат бөліп отыру. Ал арт-менеджер болса, соның ішкі жұмыстарының бәрін атқару, жаңағы айтатын болсақ, бір кәсіпкерлік болса да, оның жаңа пиар, SMM пиар, интернет пиар дейді қазір біліп жатырсыз, соның жарнама жасауын және бүкіл жұмысты қадағалайды ғой. Бүкіл жұмысты қадағалайтын арт-менеджер. Ахат, студиямызға келіп, қызықты сұхбат бергеніңізге рахмет, күніңізге сәттілік тілейміз. Сіздерге рахмет. Сізге сәт. Жүсіп Ыстыбаев Астана маңындағы ауылда ірі қара мал өсіріп, шаруа қожалығын дамытып келеді. Биыл ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан 6 миллион теңге несие алып, ферма ашқан. Игілік мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде 21 бас ірі қара мал алып, қыстық жем шөбінде дайындап қойған. Нарықта отандық ет, сүт өнімдеріне сұранысты ескерген ол, келешекте табиғи таза өнімді ұсынуды мақсат еткен. Кәсіпті бастағанда қорқыныш болғанымен, ата-бабамыздан келе жатқан шаруаны игеру қиын болмады дейді. Мақсатымыз осы отандық тауарды халыққа жеткізу. Осы саясында қазір тіршілік істеп жатырмыз, малды көріп отырсыздар, мынандай жағдай жасап жатырмыз. Қордан 6%-пен берді, жылына бір рет өтемақысын төлеп тұрамыз. Жақсы деп ойлаймын, енді жоқ адамдар болды, жақсы көмек қой.
Ауыл шаруашылықты қаржылай қолда орталық арқылы несие алып, кәсіп ашу үшін тиісті құжаттарды жергілікті әкімшілікке тапсыру қажет. Жылжымайтын мүлікті кепілдікке ала отырып, жеңілдетілген несие беріледі. Осылайша тұрғылықты елді мекеннің халқын жұмыспен қамту мақсатында шағын кәсіп ашуға мүмкіндік бар. Ал кәсіпкердің кірісі мен шығыны әр 3 ай сайын есепке алынады. Биылғы жылға дейін жұмыспен қамтамасыз ету орталықпен несие беріліп келе жатты. Олар барып, сонда барып өздері өтініш береді. Жұмыспен қамтамасыз ету орталығы жолдама береді. Сол жолдамамен бізге келіп, несие алуға өздерінің ниеттерін білдіріп, сол себепті соған байланысты өздердің кепілге қоятын дүниелерін алып береді. Дүниелер құжаттарын, сол құжаттарды бәрін тексеріс барысында өткізіп, сол шама келсе жақын арада сол несиені алған кісілердің барлығы қазір жұмыс істеудің үстінде. Көбінің жағдайлары қазіргі мал бастары өсіп, жағдайлары түзетіп, сондай өмір сүріп өтіп жатыр. Бүгінде шаруа қожалықтың алғашқы өнімдерін жергілікті халық тұтынып отыр. Қолдың құрты мен майын іздеп келушілерге есігіміз ашық дейді Зағила Ыстыбаева. Әзірге нарыққа шықпаған қолдың майы мен құрты базар бағасынан қымбат емес. Өзіміздің көрген бұрынғы жаңа құрт, май, ірімшік деген сияқты өнімдерді өзіміз қолдан жасап шығармасқа неге? Соны ұсынып жаңағы жас балаларымызға, немерелерімізге жасап жатырмыз. Бағалары, егер өскен сайын бағалары қол жетімді болады ғой. Әзірге қымызды, саумалды көп сұрайды денсаулыққа байланысты. Сол менің ойымша қымыз қымбат емес сияқты, қымыз 700 теңге, саумалда тоже 700 теңге, құрт май 2000, базардың бағасындай. Ата кәсіптен нәсіп тауып отырған жанұя келешекте шаруа қожалықты үлкейтуді жоспарлайды. Асыл тұқымды мал өсіріп, шағын және орта бизнестің дамуына үлес қоспақ. Рамазан Амантай, актер, бірнеше отандық кино және телехикаяларға түскен, комедия жанрына жиі шақырылады. Жақында Рамазан Амантайдың қатысуымен тағы бір көркем фильмнің тұсауы кесіледі. Қайырлы таң, Рамазан, студиямызға қош келдің. Қайырлы таң, қош көрдік. Сені жастайыңнан теледидардан көріп жүрміз. Актер болуыңа кім себепкер болды? Актер болуыма себепкер болған, негізі мен актер болғым келмеген. Енді бірақ бала қиял неше түрлі бағытта жүреді ғой өзі. Бірақ туыстармен демалып жүргем, бір уақытта анам хабарласты, ертең бір кастинг бар екен, соған барасың деп. Қайдағы кастинг, не нәрсе ол деп айтқам, әкең айтып жатыр деді, болды деп бардым. Әкемнен қорқам ғой енді. Бардым, қазақ фильмін сол бірінші рет көруім екен. Көргеннен бастап мені қазақ фильмі тартып алды. Ары қарай кастингтерден өтіп, пробаларға шақырылып, сол бірінші жобаға 11 жастан түстім. Бірінші кастингтен өттің ғой? Бірінші кастингтен өттім. Мінекей, бағы бар бала екен. Рамазан, қазір студентсің. Білуімше, өнерден бөлік мамандық иесіне оқып жатсың. Енді актерлік жолда кәсіби білім алмағанының себебі неде? Жалпы білімнің ерте кеші болмайды. Біріншіден қазір екінші курс оқып жатырым. Оқуға түсер кезде ата-анамның да ықпалымен мен қазгуге түстім, Қазақ ұлттық университетіне. Мамандығым кітапханашы. Негізі өзіңе жарасады бұл мамандық? Иә, сол жарасқасын түстім ғой. Иә, сол енді сіз жан жақты нелерді қамтитын болашақта біраз жетістіктерге жетуге болатын мамандық деп ойлаймын болашақта, Құдай қаласа. Ал осы оқуымды бакалаврды бітіріп болғаннан кейін мен өзімнің жоспарым іштей режиссураны оқып алсам ба деген. Негізі өйткені біздің елде бәріне мүмкіндік бар. Диана, негізі қазіргі таңда мен білуімше отандық режиссерлардың бірі Асқар Бейсенбин 7 жыл дәрігер болып оқыған. Кейін Мұхит Асып Америкаға барып, режиссерға бітіріп, қазір білдей режиссер деп айтады. Яғни армандар орындалады. Армандар орындалады. Рамазан, бұған дейін сені «Бизнес по-казахски» фильмінен көрдік.
енді жақын арада алдағы уақытта бұл фильмнің екінші бөлігінің тұсауы кесіледі. Қандай қызықтар болады, қандай жаңалықтар болады? Қызықтар көп болады, құдай қаласа. Осы 2017 жылдың тамыз айында сол бір ай көлемінде түсірдік осы фильмді. Мұхит асып, Ақшқа барып, Лос-Анджелес қаласында. Жалпы бір біздің сол жаққа баруымыздың өзі бір кино болды негізі. Сценаристі соны түсіріп алсақ та болар еді негізі. Бірақ бірінші бөлімінен де жаңағы қызығырақ болды. Қызығырақ. Жалпы қазақ менталитетін Америкаға алып барса қандай болатынын сол көрсетті. Жалпы Америка жайлы айтсаң, бірінші рет баруым ғой. Мен үшінші рет баруым Америкаға. Үшінші рет барам. Үшінші рет баруым болды. Оған дейін күймен барғам, күймен, әнмен, айтыспен деген сияқты қазақ өнерін дәріптеу мақсатында. Бұл жолғы сапарым ерекше болды, қазақ киносына арналды. Қызық оқиға айтып берейін енді. Ағалардың алдын ала кешірім сұрайым. Жан аға, Нұрлан аға, кешіріңіздер алдын ала. Голливуд бульварлары бар ғой. Сол жерде кешкісін қыдырып жүрміз. Сосын қарын ашқаннан кейін кешкі асқа бір ресторанға кірдік. Ресторанға кірдік. Сөйтіп бір фотограф тұр екен де ноутбукта. Әдемі қыз енді. Жап жас қыз. Жан аға айтты, Нұрлан аға, Нұрлан. Қарағанды әдемі қыз деп ше. Сөйтіп жаңа фотограф қыз бұрылады да, сәлеметсіздер ме дейді. Қазақша. Қазақша. Ағаларымыз ұялып кетті, қасында тұрған біз де ұялып кеттік. Сөйтіп отырдық, сөйтсе ол қыз Шымкенттің қызы екен. Шымкенттің қызы екен. Сондай қызық оқиға болды. Жақсы. Тамаша. Рамазан, енді балалық шағында көптеген фильмдерді көріп, осындай актер болсам деген арманың болған шығар. Кімдерге қарап бой түзедің? Актер болсам деген арманым сол алғашқы сериалдан басталған. Ол кездегі алғашқы ұстаздарым Болат Қалымбетов деген кісілер, Бекжан Тұрыс, Гүлжамал Қазақбаева, Нұржан Туытов ағаларым өзіне. Кәдімгі туысымдай болып кеткен кісілер. Ең алғашқы ситком болды, одан кейін Елбасы жолы атты. Ең алғашқы киноэпопеяға түстім Қазақстанда. Мақтанып қояйын кішкене. Одан кейін біздің Бизнес по-казахски Америкада түсірілді ғой. Ол қазақтардың ақшта түсірген алғашқы жобасы екен. Сол арқылы мен сәл осын мақтан аламын. Сонда үш актер барып, білдей бір жоба түсіріп келді? Иә, үш актер бар. Ақштың актерлары да бой көрсетеді ол жақта. Рамазан, көбінде комедия жанрындағы жобаларға түсесің. Енді өзіңді басқа қырынан сынап көрдің бе? Жалпы жоспарда бар ма болашақта? Жоспарда бар. Негізі, мен бұрыннан армандайтынмын. Абайдың балалық шағын ойнасам ғой деп. Осыдан 2-3 жыл бұрын Хабар арнасының Дәурен Серғазимен бірге түсірген соғыс жайлы жәнді трагедиялық, драмалық сериалына түскенмін. Сол кезде өзімді бірінші рет драма актер ретінде сынап көрдім. Кейін теледидардан көрсем, драмамды әлі жетілдіру керек екенін түсіндім. Бірақ тек қана комедиямен емес, болашақта өзімді трагедиялық рөлдерде де, драмалық рөлдерде сынап көргім келеді. Ол арманым бар. Жаңа жоғарыда айтып өттің, домбырада ойнаймын, күйшімін деп. Тағы да ие. Айтысқа барамын деп. Жасырын таланттарың бар шығар. Жасырын таланттарым бар, иә. Айтсам, айтыскерім. Өлең жазам, әндерге сөз жазам. Жақында енді жекке жетімдерді аз дейді ғой. Ән жазып көрдім. Ән жазып көрдім, әнші ретінде. Композитор. Иә, әнімен сөзін өзім жаздым. Солай арзанырақ, өйткені. Содан кейін Лена атты ән жаздым. Осы алдағы бір аптаның көлемінде шығып қалады. Бағаларыңызды бере жатарсыздар. Өзімде болашақта әнші ретінде де бір сынап. Яғни өзің айтасың ғой. Өзім айтамын. Өзің жаздың, өзің. Иә. Бәрекелді. Рамазан, енді біздің дәстүр бойынша біздің көрермендерге тілегің болса, мархабат. Мен сіздерді өте қатты жақсы көремін. Мен сіздерге өмір бойы еркелегім келеді. Құрметті менің елім. Аман сау болыңыздар. Әлем танитын ұлы ел болайық, ағайын. Рамазан, студиямызға келіп, қызықты сұхбат бергеніңе рахмет. Егер де сен сапалы фильмдерде түсіп, көрермендерді қуантсаң, әрдайым сені көрермендер еркелетіп жүреді. Әумин. Режиссер бол. Қымбат көрермендер, біздің бағдарламаны әрі қарай бейне материал жалғастырады, экраннан алыстамаңыздар.
Қазіргі буын кітап оқымайды деген түсінікті Астана қаласында орналасқан Қазақстан Республикасының ұлттық академиялық кітапханасының қызметкерлері жоққа шығарады. Себебі 5 қабатты зәулім ғимаратқа кітап іздеп келетін оқырмандардың саны көп. 2004 жылы елорданың кітап сүйер қауымының игілігіне берілген мекеме бүгінде түрлі әдеби, ғылыми еңбектерге толы. Заманауи даму үрдісіндегі кітапханадан сандық электрондық қызмет көрсету түрі жолға қойылған. Кітапханамызға жас ерекшеліктеріне жаңағы шектеу қойылмайды. Кітапханамызға келетін оқырмандардың саны жылдан жылға көбейіп өсіп келе жатыр. Қазіргі таңда біздің абоненттік залдың өзінде жаңағы зейнеткерлер келіп, көбіне кітаптар алып, үйге алып кетіп жатады. Оның ешқандай жаңағы қиыншылығы жоқ. Бізге келген оқырмандар өздерінің құжаттарымен келіп, біздің жаңағы тіркеу бөліміне келіп, сол жерде тіркеліп, қай залға кірем десе де келіп, өздерінің қалаған жаңағы кітаптарын алып, оқуға мүмкіншіліктері бар. Республиканың орталық кітапханасында 1,5 миллионға жуық кітап қоры бар. Оның ішінде құнды кітаптар мен электронды құжаттар да кездеседі. Ал кітапхананың оқырмандар саны 260 мыңға жеткен. Оларға ыңғайлы жағдай жасалған әлем және қазақ әдебиетінің классикалық туындылар мен балалар әдебиеті сынды бөлімдер үшін 28 зал жұмыс істейді. Мұнда оқырмандар тапсырыс беріп, кітап оқу үшін 900 орын қарастырылған. Қазіргі таңда кітапханашы ол кітапты беріп алушы ғана емес, ол ұстаз, ол әдебиеттанушы, ол мәдениет майталманы, ол ақпараттанушы, жалпы сан түрлі мамандықты біріктіруші болып табылады. Осындай кітапхана атты жұмақтың ішінде жүрген бақытты жанмын деп өзімді есептеймін. Және де кітапханалық туризм атты қазір жоба іске асуда. Сол жоба аясында біз Кербез сұлу Көкшетау еліне барып қайттық. Онда жас кітапханашылар форумы өтті. Ол форумда мен өзіме көп тәжірибе алдым деп айталамын. Ұлттық академиялық кітапханада электронды ресурстарды 50 терабайттан петабайтқа дейін ұлғайтуға мүмкіндік беретін электронды сақтау қоймасы мен серверлер кешеніне арналған база құрылған. Кітапхана кітапханалық библиографиялық процестерді автоматтандыру деңгейі жөнінен республикамызда көшбасшылық орында. Бұл жүйе оқырмандарға қызмет көрсету процесіндегі бірегей логикалық тізбек бойынша жұмыс жасайды. Оларды тіркеуден бастап әдебиеттер іздестіру мен кітап беріліміне дейін бақылайды. Жаңа жүйе қолданушыға ыңғайлы дейді кітапхана оқырмандары. Елордамыздың орталығында орналасқан сәулетіне сүйсініп дәулетіне тұшынатындай жалпы қаланың ажарын ашатын оқуға құштар әрбір оқырманның жүрегіне бір белгілі бір орын алатын кітапхананың тұрақты оқырманы ретінде жалпы мықты кітапхананың басшылығына және де адамгершілік сипаты өте жоғары кітапхананың ұжымына өзімнің алғысымды білдіремін. Себебі кітапханаға келген кезде кітапхананың әрбір қабаты белгілі бір бағытта еңбек ететін оқу залдарымен жабдықталған. Ол оқу залдары әрбір оқырманның жүрегіне сұлулық сыйлайды. Қазақстан Республикасының ұлттық академиялық кітапханасы әрбір оқырманның сұранысын қанағаттандырып отырған рухани орын. Ерекше пішінде тұрғызылған ғимарат қала қонақтары мен тұрғындар үшін аптаның әр күнінде оқырман үшін қызмет етеді. Өмір тосын сыйларға толы. Кейде күтпеген жерден тығырыққа тірелесің. Бағдарламамыздың егерде айдарын көрген жандар қандай қиындық кездессе де жол табалады. Айкері маманның бейне материалына зер салайық. Бас ауруы 45 түрлі аурудың белгісі ретінде көрініс табады. Сондықтан бас ауруын елемей жүре бермеңіз. Маманға жүгінгеніңіз абзал. Көп жағдайда бас ауруы ми тамырларының қалыпты жұмысының бұзылуынан болады. Егер де бас ауруы жиі мазалап жүрсе, назарларыңызға мамандар айтқан тиімді әрі еш зиянсыз 5 түрлі әдісті ұсынамыз. Грек жаңғағын бір ас қасық табиғи балмен араластырыңыз. Оған бір шымшым даршын мен жанжабіл қосып, қоспаны бір тәулікке тоңазытқышқа сақтаңыз. Тамақтануға жарты сағат қалғанда күніне 3 рет бір ас қасықтан қолданып тұрыңыз. Стақанның 1/3 бөлігі болатындай пияз шырынын сығып, бір стақан табиғи балмен араластырыңыз. Тамақтануға жарты сағат қалғанда күніне 3 рет шай қасықтан тұтыныңыз. Бұл қоспа ми тамырларын тазартумен қатар
иммунитетті де нығайтады. Күнде тамақтануға жарты сағат қалғанда жарты стақан анар, келесі күні алма, содан соң сәбі шырынын ішіп тұрыңыз. 10 грамм иттікеннің кептірілген тамырларына қайнаған су құйып, қоспаны термоста сақтаңыз. 8-10 сағаттан кейін тұнбаны сүзіп алып, салқын жерге қойыңыз. Таңғасқа жарты сағат қалғанда 4 ас қасықтан 1 ай үздіксіз ішіп тұрыңыз. Таңғы астан жарты сағат бұрын бір мандарин, бір уыс бейіз бен грек жаңғағын жеп тұрыңыз. 15-20 минуттан кейін бір шай қасық бал мен лимон тілімі қосылған су ішіңіз. 15 минуттан кейін ғана таңғас ішуге болады. Міне осындай қарапайым ғана қағидаларды ұстансаңыз, бас ауруы ұмыт болып, әр күніңіз сәтті өтеді. Құрметті көрермен, бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Кезек таңғы кофе айдарында. Қайырлы таң, қымбатты көрермендер, эфирде жаңа күннің кезекті таңғы кофе айдары. Бүгінгі біздің сұхбаттасатын қонағымыз әлеуметтік желіде қазақ келінінің образын насихаттап жүрген қазақ келіні Мадина Лебеспаева. Қайырлы таң, Мадина, қош келдіңіз. Қайырлы таң, қош көрдік. Мадина, сіз енді әлеуметтік желіде өте белсенді пайдаланатын жандардың бірісіз. Ол жерде көбінесе сіз күнделікті пісіретін тағамдарыңыздың құрамын және қалай пісірілу керек, барлығы жалпы сол туралы жазады екенсіз. Оқырмандарыңыз да өте көп. Көбінесе күнделікті қандай сұрақтар жиі мазалайды сізді? Иә, сол мен жасайтын тағамдардың құрамы туралы жаңағы оқырмандарым сұрай бастады. Енді көбіне менде тіркелгендері Инстаграм желісінде әйел адамдар, қыз-келіншектер көбі бір 96% сондай шығар деп ойлаймын өзім. Содан жаңа қызығушылық пайда, сол салып жаңағы ас мәзірлерімді, жаңағы құрамдарын жазғаннан кейін осылай оқырмандарым көбейді. Мадина, енді әдетте қазақ келіні ретінде таңды қалай қарсы аласыз, енді неден басталады таңыңыз? Бізде Маңғыстау өңірінде ең алдымен келін таңертең ерте тұрады, ата енесі тұрса сәлемін салады, сосын шайын қойып шайын береді, сосын егер де жаңадай ұсақ жаңадай түйе деген сияқты, сыйыр деген сияқты болса, соларын сауып, сұнын сүтін сүзіп, пісіріп, жамбаларды оятып, солай тамақ пісіру, үй жинау, солай жалғасып кете береді. Жалпы өзіңіз қанша жасыңызда тұрмысқа шықтыңыз, қанша бөпеңіз бар, сол туралы қысқаша айтып өтсеңіз. Мен тұрмысқа 18 жасымда өзімнің әулетімнің рұқсатымен барлық салт жоралғыны жасап, ұзатылып шықтым. Қазіргі таңда үш бөпенің анасымын. Осы жылы 5-ші жыл отау құрғанымызға. Мадина, енді болашақ келіндерге, қыздарымызға қандай кеңес айтар едіңіз? Өзіңге ерке боласың, өзгеге барғаннан кейін ол еркеліктің барлығы қалады. Сен ең алдымен жолдасыңды, одан қасы ата енеңді, болашақта барабал балдарыңды, олардың отбасында бауырларын бәрін баптауын керек болады. Сондықтан ең бірінші келінге шыдамдылық керек деп ойлаймын. Себебі әр нәрсені көңіліне алмай, жаңағы барлық бауырларымен де жақсы қарым қатынас орнатып, жаңағы кішкене сөзге келіп қалған кезде өзінің кішіпейілдігін білдіріп, басын иіп, сондай ең басты жаңа айттым ғой, сыйластық болса, барлығы да болады деп ойлаймын. Мадина, енді қазақтың бір әдемі салты бар, ат тергеу деп аталады. Жалпы жолдасыңыздың бауырларына, өзіңіздің қайынсіңілдеріңізге, інілеріңізге ат қою. Жалпы сіз қойған аттарыңыз туралы айтсаңыз, енді жолдасыңыз қанша ағайынды? Менің жолдасым үш ағайынды. Жолдасым, одан кейін бір қарындасы, бір інісі бар. Оларға міндетті түрде атты қойдым. Қайынсіңіліме еркем, қайныма кенжем деп қойдым. Қазіргі таңда да дәл солай атайым. Ал бұлай немере ағайындарға да қойдым. Енді барлығына жартылай қойып шықтым. Оларға да мейлінше сол атпен атауға тырысам. Қонаққа келгенде,
Мадина, енді қазақ келіні деген атқа лайық болу үшін қандай болу керек? Жалпы өзіңіздің ойыңыз айтсаңыз. Менің ойымша қазақтың келіні ең басы өте кіші пейіл, үлкенді сыйлай алатын, басында ақжаулықты орамалы бар, сәлемі әрқашан салынатын сондай болу керек деп ойлаймын. Маңызды емес, ол қазақтың келіні дейтін жаңдай пысық болу керек деген. Ең бастысы мана айтып кеткенімдей, өзінің кішіпейілдігін біліп, сол отбасыдағы адамдарды сыйлап жүрсе, сол міне нағыз келін деп ойлаймын. Мадина, енді бізге алтын уақытыңыз бөліп, келіп, сұхбат бергеніңізге көптен көп рахмет. Сіздей қазақтың инабатты, ибалы келіндері көп болсын деп тілейміз. Құрметті қазақ елі, барлықтарыңыздың тек таңдарыңыз қуанышқа, шаттыққа толы болсын. Әрқашан тек күліп, құлпырып жүре береді деген тілек білдіргім келеді. Рахмет. Ал құрметті көрермендер, бүгінгі біздің сұхбаттасқан қонағымыз Маңғыстаудан арнайы келген қазақ келіні Мадина Лепесбаева. Кезекті таңғы кофе дәрінде кездескенше. Жақсы адам болу үшін жақсы амалдар жасау керек. Күндеріңіз шуақты, көңілдеріңіз көтеріңкі болсын.